Көппен көрген ұлы той 8-ші жалпы білім беретін эстетикалық тәрбие орта мектеп кешенінде әз наурыз мейрамын атап өтті. Мерекеде білім ошағының шәкірттері қазақ халқының ұлттық ойындарын ұлықтап, меймандарға түрлі этнос өкілдерінің тағамдарынан дәм татқызды. Мерекеге орай білім ошағының мәжіліс залында бір шаңырақ астында тұратын сан ұлттың тағамдары жайғастырылыпты. Дастарханға сыймай тұрған дәмді тәттілердің ықыласпен әзірленгендігі байқалып тұр. Мына жердегі қазақ халқының ұлттық тағамдарының алуан түрін мектеп оқушылары мен ата-аналары бірлесе дайындап әкелген. Дастарханымызда көп тағамдар бар. Қосымша тіпті палау да дайындап отырмыз. Біз ата-аналарымызға осы тағамдарды дайындауға көмектесіп отырмыз. Ұлық мейрамға орайластырылған шарада ән мен жырдан да шашу шашылды. Әсіресе домбыраның қоңырда кербезіні келушілерді ерекше сезімге бөледі. Ал балалар жағының көңілі ұлттық ойындарға ауды. Мысалға, мына алаңда мектеп оқушыларының бір тобы бес асық ойынын ерекше ынта жігермен ойнауда. Мен осы ойында 2 жыл ойнаймын. Мен оны өте қызықты деп санаймын. Ол өте көңілді ойын. Оны кішкентай да, үлкен де адам ойнай алады. Осылайша әз наурыз мерекесіне 8-ші жалпы білім беретін эстетикалық тәрбие орта мектеп кешенінің ұжымы тыңғылықты дайындалыпты. Біздің мектепке көрме ұйымдастырылды. Және де оқушылардың, мұғалімдердің қатысуыменен ұлттық ойындар өткізіліп жатыр. Дастарқан мол, яғни мына наурызға қатысты байланысты ақ мол болсын, ырыс мол болсын дегенде мінекей дастарқанда толып тұр. Ұлық мерекеде әр ұлт өкілдер бір-біріне игі тілектерін жеткізіп, мейрамның ұлттар достығын арттырудағы маңызын жете түсініп тарқасты. Бақыт Садуақасов, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.